Мен 2012 жылғы желтоқсан айында жария еткен Қазақстан 2050 стратегиясында 2025 жылдан бастап латын әліпбиіне көшуге кірісуіміз керектігін мәлімдедім. Бұл сол кезден барлық салаларда біз латын қарпіне көшуді бастаймыз деген сөз. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың «Болашаққа бағдар рухани жаңғыру» атты бағдарламалық мақаласы. Әліпби деген тілдің негізгі дыбыстарына арналған таңбалардың жұмағы. Неғұрлым тіл дыбыстарына мол жетсе, арнаған дыбысқа дәл келсе, оқуға, жазуға жеңіл болса, үйретуге де оңай болса, заманындағы өнер құралдарына орнатуға қолайлы болса, соғұрлым әліпби жақсы болмақшы. Бұл әдебиет зерттеуші, ғалым, публицист, аудармашы Ахмет Байтұрсынұлының сөздері. Қазақстанда тұрып жатқан 18 миллион халық үшін жаңа кезең басталғалы жатыр. Елбасының тапсырмасын орындау мақсатында 2025 жылға қарай іс-қағаздар, мерзімді баспасөз және оқулықтар латын әліпбиімен басып шығарылуы тиіс. Сол себептен латын әліпбиіне көшу жобасы толықтай іске асқан сәттен бастап, еліміз жаңа тарихтың бетін ашып, жарқын болашаққа қадам баспақ. Ана тілі халық боп жасалғаннан бері жан дүниесінің айнасы, өсіп-өніп, түрлене беретін мәңгі құламайтын бәйтерегі. Жүсіпбек Аймауытұлы. Тіл адамның адамдық белгісінің зоры, жұмсайтын қаруының бірі. Ахмет Байтұрсынұлы. Бұл кириллицадан кетіп қалып, тек қана осы басқа жаққа кетейік деген саясаттан шығып отырған жоқ. Түбегейлі мәселе. Мысалы, кириллицаның ішінде бізге грамматикамызда, сөздігімізде керек емес әріптер бар. Мысалы, қазақта «ш» деген сөз жоқ, «я» деген сөз жоқ. Японияны «жапон» дейміз біз. Твердый знак, мягкий знак деген жоқ, «ч» деген жоқ, «ц» деген жоқ. Оның барлығы қазір біздің алфавитіміздің ішінде отыр, пайдаланбайды, пайдаланса біздің тіліміздің негізгі нұсқасын бұзып жібереді. Филология ғылымдарының докторы, профессор Шәкір Ыбыраев өз сұхбаттарының бірінде латын әліпбиіне көшудің негізгі ұтатын тұстары жайлы айтып кеткен болатын. Сөздеріне сүйенсек, ең біріншіден латын әліпбиіне көшу халықаралық дәрежеге шығуға мүмкіндік береді. Жаңа әліпбиді енгізу жұмыстарына келетін болсақ, егер халықтың көзқарасы, ниеті бір болса, еш кедергілер туындамайтынына сенімді профессор. Жалпы қарағанда тілге қатысты реформаларды қолдайтындар көп. Осы басқа ұлттың өкілдері де, осы қалаға келгенде барлық жарнамалар біздің латын әріптесінде оқитын болса, оларда ешқандай былай проблема туғызбайды деген ғой. Қарым-қатынаста аралағанда туристерге. Қазақтың тілі соншалықты мол. Ләкин қазақтың тіліменен қандай кітап болса да жазуға болады. Қазақ тілі мұншалықты жатық, әм анық болар еді. Егерде біздің қазақтар аңғарып, бөтен тіл араластырмастан ілгері бастырып сөйлесе. Ыбырай Алтынсарин. Латын әліпбиі қазақ халқы үшін қазір қажеттірек. Өткені біз әлемдік қауымдастықта кіріп отырмыз. Біз жаңағы үлкен әлемдік өркениетті елдердің қатарына қосыламыз деп жатырмыз. Яғни компьютер тіліне келгеннен кейін біз латын әліпбиін қалай да пайдалануға мәжбүр боламыз. Сондықтан да мінекей бүгінгі заманның сұранысына орай жаһандану дәуіріне сәйкес біз латын әліпбиіне көшетін боламыз. Тіл білімі ереже жаттату түрде үйретілмей, сөздің тұлға, мағына, қисын жағын тану түрде үйрету керек. Сөздің тұлға, мағына жағын тануға керек жоқ нәрселер тіл білімінің сабағына кірмеске тиіс. Ахмет Байтұрсынұлы. Тіл байлығы, тіл тазалығы, ұлт қасиетінің, салт-санасының негізгі өнегесі, негізгі белгісі. Бауыржан Момышұлы. 2025 жылға дейін аз уақыт қалды. Біраз жұмыс атқарылып жатыр. Талай сынға түскен маңызды мәселе туралы еліміздің ғалымдары мен зиялы қауымы бақ арқылы өз ойларын білдірген болатын. Барлығы бір ауыздан еліміздің жалпы дамуына латын әліпбиіне ауысу қажетті қадам екенін алға тартуда. Қазіргі таңда дүние жүзінде ақпараттың 70%-дан астамы латын әліпбиімен таратылады. Сол себептен Қазақстан үшін латынға көшудің пайдасы көп екені анық.